инвестиция саласында инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша жүйелі жұмыстар жандандырылып отыр. Бұл жұмыстар экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымымен бірлесе отырып, 2011 жылдан бері бірқатар жұмыстар басталған болатын. Соның нәтижесінде қазіргі таңда біраз заңнамаларға өзгеріс енгізілді. 55 мемлекетке инвесторлар визасыз Қазақстанға кіре алатын болады 30 күнге. Және де бұдан басқа да заңнамалық деңгейде өзгеріс енгізіліп жатыр. Бұның нәтижесінде осы өткен жылдың қазан айында Қазақстанда аталған ұйым өзінің инвестициялар жөнінде комитетіне мүше ретінде ұсыныс берді. Ол бойынша әзір ұсыныс кеңесінде қаралып жатыр. Алдымыздағы наурыз сәуірде осының нәтижесін күтіп отырмыз. Осы комитетке Қазақстан енгізу бойынша жұмыстар жасалып жатыр.